Елордадан сүйінші ақпар. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен Қазақстан телерадио корпорациясы ұйымдастырған 30 жыл 30 есім ұлттық байқауының жеңімпаздары марапатталды. Үздіктердің қатарында жерлестеріміз Сыр елінің мақтаныштары. Халықаралық дәрежедегі кардиохирург Юрий Пя, ұлттық ғылым академиясының академигі Асқар Жұмаділдаев, жыршы Елмұра Жаңабергенова және төрт дүркін әлем чемпионы белгілі зілтемірші Илья Ильин бар. Телевизиялық жүлде тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай соңғы 30 жылда түрлі салада жетістікке жеткен танымал тұлғаларға табысталды. Нақтырақ айтсақ, еліміздің ғылым, білім, денсаулық сақтау, ауыл шаруашылығы, мәдениет, спорт, кино, дәстүрлі өнер сияқты 10 салада табысты еңбек етіп келе жатқан кәсіби мамандар үздік деп танылды. Олардың ішінде донорлық жүректі және өкпені трансплантациялау сияқты бірқатар күрделі оталарды сәтті жүзеге асырған халықаралық дәрежедегі кардиохирург Юрий Пя медицина және денсаулық сақтау саласына қосқан үлесі үшін үздік атанса, физика-математика ғылымдарының докторы, профессор, ұлттық ғылым академиясының академигі Асқар Жұмаділдаев ғылымның дамуына қосқан үлесі үшін аталымы бойынша марапатталды. Халықтың ықыласы деп білдім. Халықтың ғылымға деген құрметі деп білдім. Қазақтың ертеңі жарқын болсын. Болашағы анық болсын. Ғылымға, білімге құмар жастар көбейе берсін. Телевизиялық байқауда жыршылық дәстүрдің туын жықпай, ұлттық өнерді ұлықтап жүрген белгілі жыршы Елмұра Жаңабергенова дәстүрлі өнердің дамуына қосқан үлесі үшін үздіктер қатарынан көрінді. Ал тағы бір жерлесіміз сыр мақтанышы ауыр салмақта әлемдік рекордты жаңартқан зілтемірші төрт дүркін әлем чемпионы Илья Ильин спорт саласындағы жетістіктер үшін номинациясына ие болды. Айта кетейік, 30 жыл 30 есім байқауының жеңімпаздарын халық таңдаған, яғни үздіктер арнаның ресми сайтына дауыс беру арқылы анықталды. Әкімжан Жолтаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.